Саламатсыздар, Хабар 24 арнасында ауарай болжамы. Алдағы метеоқұбылыстармен мен Әсем Омар таныстырамын. Сондай-ақ көне замандардан бері адамзаттың қиялын қияға жетелеген құбылыстардың бірі бұл туралы әңгімелейміз. Олардың қалай түзілетінін хабарымыздың соңында біле аласыз. Әзірге сейсенбіге арналған күн райы болжамына назар аударайық. Еліміздің солтүстігі арқылы суық атмосфералық фронт өтеді. Салдарынан аспан көгін бүгінгі хабарымыздың басты кейіпкері бұлт торлайды. Қалың бұлт ауа массаларын ала келеді, синоптиктер мұны конвективті бұлт деп атайды. Салдарынан нөсерлетіп құйған жауынның соңы қарға ұласады. Нәтижесінде көктайғақ болып, желдің екпіні күшейеді. Ауа температурасы төмендейді. Көкшетауда қыстың белгілері аса байқала қоймайды, мұнда күндіз 8 градус жылы, жаңбыр жауады. Қостанайда ауа температурасының күндізгі көрсеткіштері плюс 2 градусқа жетеді, ақ түседі. Петропавлда да жауын шашынды 5 градус нөлден жоғары. Ел батысының басым бөлігіндегі күн райы да осыған ұқсас. Аспанда бұлт қоюланып, циклонның әсері күшейеді. Ол өзімен бірге жауын шашын мен атлантикалық жылымықты ала келеді. Ақтөбеде күндіз 4 градус жылы, қар жауады. Оралда плюс 2 жауын шашынды, ал Каспий жағалауындағы атмосфералық қысым жоғарылайды. Сол себепті Атырауда күн шуақты 9 градус нөлден жоғары. Ақтауда 10 градусқа дейін жылы, жауын шашынсыз. Республиканың оңтүстігіне белсенді антициклонның әсерінен нағыз көктем келіп жетті. Ауа температурасы да жоғарылай бастайды. Бұған жанға жайлы жылылықты ала келген оңтүстік ағымдар себеп. Қызылордада күн ашық плюс 19. Шымкентте күнді сынап бағаны 22 градусқа дейін көтеріледі. Таразда 17 градус нөлден жоғары, күн ашық. Талдықорғанда күн шуағын төгіп тұр, күндіз плюс 12. Айтпақшы, Алматы облысының синоптик мамандары күн райын тұтас метеорологиялық бақылау желісі арқылы қадағалап отырады. Ол 16 метеорологиялық бекеттен тұрады, бұлардың екеуі сырт көзден тысқары жерде орналасқан, алтағы екеуі автоматты бекеттер. Мемлекет шығысына да шуақты көктем келіп жетті, мұнда азиялық антициклон басымдыққа ие. Нәтижесінде аспан шайдай ашық әрі тымық, ауа температурасы климаттық межеден біршама жоғары. Өскеменде жауын шашынсыз, күндіз 5 градус жылы. Семейде сынап бағаны 9 градус жылылықты көрсетеді, павлодарлықтарда күннің шуағына шомылады. Мұнда 7 градус нөлден жоғары. Орталық Қазақстанда жоғары атмосфералық қысымның әсерінен күн құрғақ болады. Батыстан жылжыған қалың бұлт қоюланып, жел күшейеді. Дегенмен ауа температурасы жоғарылайды. Бұған ештеңе тосқауыл бола алмайды, Жезқазғанда күндіз 15 градус жылы. Қарағандылықтарға жұқа киінуге әлі ертерек, күндіз плюс 7 градус болғанымен түнде суық, жауын шашын болмайды. Сонымен қатар оңтүстіктен жел соғып, ауаның ылғалдылығы 80%-дан асады. Бір айта кетерлігі, күн райы метеоқұбылыстарға тәуелді адамдардың көңіл күйіне жағымсыз әсер етуі мүмкін. Алматыда жаңбыр жауады, оңтүстік шығыстан секундына 8 метр жылдамдықпен жел соғады. Ауа температурасы түнде плюс 6, күндіз плюс 16 градус. Астанада аздаған жауын шашын түседі, оңтүстіктен секундына 13 метр жылдамдықпен жел соғады. Ауа температурасы түнде 0 градус шамасында, күндіз 5 градусқа дейін жылы. Магниттік боран болуы мүмкін. Бұл күні еліміз бойынша күн бұлтты болады деп күтіледі. Сонымен бұлт дегеніміз не? Бұлт атмосферада қалқыған қоюланған су буының және өте ұсақ мұз кристалының жиынтық жүйесі. Бұлтты түзетін элементтердің көлемі ұлғайып, жерге жауын шашын түрінде түседі, немесе діттеген жеріне жетпей жоқ болуы да мүмкін. Бұдан былай аспан көгіне көз жүгіртсеңіз, бұлттың неден түзілетінен бейхабар жандарға оның мақтадан жасалмағанын айтуыңызға болады. Сіздермен бірге болған Хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.